Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Қазақстанда эпидемиологиялық жағдай тұрақтанды. Індетті жұқтырудың тәуліктік өсімі 4%-дан 1,7%-ға дейін азайды. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Елде COVID-19-дан сауығып кеткендер саны 63%-дан асты. Стационарлардағы орындардың жүктемесі 46%-ға дейін төмендесе, алғашқы жәрдем 103 қызметіне жүгінушілер саны 38%-ға қысқарып отыр. Бұл көрсеткіштер соңғы аптада байқалған. Денсаулық сақтау министрінің ақпарынша өңірлерде дәрі-дәрмектің жеткілікті қорымен қамтамасыз етілген. Десе де алдағы міндет эпид-ахуалды одан әрі жақсартуымыз қажет. Осылай деген Алексей Цой халыққа әлі де болса маска тағу мен әлеуметтік қашықтықты сақтау керектігін ескертті. Сондай-ақ өңірдегі қазіргі жағдай мен осы айдың қорытындысын ескере отырып карантиндік шараларды біртіндеп алу жоспары ұсынылды. Ендігі мемлекеттік комиссияның отырысында жоспар толық қарастырылып тиісті шешім қабылданатын болады. Үкімет жиынында мұнымен қоса пандемия кезіндегі нарық жағдайы да талқыланды. Соңғы 5 айда Қазақстанда онлайн сауда айтарлықтай өскен. Тұрмысқа күнделікті қажет азық-түлік өнімдері техникалық заттармен интернет арқылы саудаланған. Бүгінгі күні елде 2000-нан астам интернет дүкен жұмысын жүргізіп отыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша тағы 1526 адам індет жұқтырған, COVID белгілері жоқ, 656 тасымалдаушы анықталды. Күніне 1500-ге жуықтай жағдай тіркелуде. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққан адам саны 85 мыңға жуық. Оның 54 мыңнан астамы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған. Талап күшеймей сөңбейді. Өткен демалыс күндері Көксу ауданындағы кәсіпорындарға 1770-тен аса ескерту берілді. Екі әкімшілік хаттама толтырылып, 160 мың теңге айыппұл салынды. Қатаң шараларды қолдануына аудандағы карантин талаптарының сақталмауы себеп. Азаматтар рұқсат етілмегеніне қарамастан кәсіпкерліктерін жалғастыруды көздеген. Қоғамдық орындар, көше, базарларда ешқандай санитарлық норма сақталмаған анықталды. Сылғырт қараған тұрғындарға жауаптылар ескерту жасап, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жалпы қазіргі таңда ауданда 12 арнайы бақылау тобы құрылған. Олар Балпық бимен қатар басқа ауылдарда. Бәрін түсініктеме жүргізіп, бәрінен енді не алғанда, түсініктеме алғанда кәсіпкерлердің бәріне қазір әкімшілік шаралар қолдану бастадық жұмыстарымызды. Карантиннен басталған кезінен 700-дей рейд болды, соның үстінен 600-дей объектілер тексерілді. Енді нысандар бәрі бір емес, екі-үш рет тексерілді ғой. Тексерілді, сол басында түсіндіру жұмыстары өткіздік. Көксу ауданының орталық ауруханасына 8 оттегі концентраторлар жеткізілді. Игілікті істің жүзеге асуына аудан меценаттары мен қоғамдық ұйым өкілдері ұйытқы болып отыр. Олар бұдан бөлек халықтың әлеуметтік жағынан аз қамтылған осал топтарына 10 миллион теңгеге азық түлік таратты. Сондай-ақ 14 мыңнан астам медициналық маска үлестірді. Шарапаты мол істегі басты мақсат пандемиямен күрестегі медицина қызметкерлерін қажетті құрылғылармен қамтамасыз ету. Жалпы пандемия басталғаннан бері Көксу ауданында COVID-19 және пневмонияны жұқтырудың 90 жағдайы анықталды. Оның осы күнге дейін 44-ті сауығып шықса, 46-сы ем қабылдауда. 7-ші концентратор келіп, біздің қолымызға тиді. Кешке қарай тағы бір концентратор, уже 8-ші концентратор келеді. Бұлардың бәрі бізде ауыр халде жатқан ауруларға, жаңағы өкпе қабыны жатқан ауруларға өте керек аппарат. Бұл өкпені ауырған кезде өздеріңіз білесіздер, оттегі жетіспейді, сол оттегін осы аппараттар арқылы адамдарға жеткіземіз. И олардың жағдайы күннен күнге жақсарып, сауығып кетуге көмектеседі. Көп-көп рахмет, аудан халқына рахмет, аудан әкімшілігіне рахмет, жаңа еріктілер қоғамына рахмет дейміз. Бүгінде әлемде 16 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 657 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалыспақ жатыр. 10 миллион 300 мың адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында.
Жапонияның теміржол компаниясы жасанды интеллект жүйесімен жабдықталған роботтардың бірнеше нұсқасын таныстырды. Қабырғалар, едендер мен орындықтарды дезинфекциялайтын құлтемірлер жұмысы алғаш жаңадан ашылған станцияда өтті. Олардың біреуі жұмыс істейтін ғимараттар мен нысандардың көлемін есінде сақтайды. Тағы біреуі орнатылған лазер, датчиктер мен 3D бейнекамералардың көмегімен жолда кездесетін бөгеттер мен адамдарды айналып өтеді. Компания өкілінің мәлімдеуінше, роботтар сынақтың тағы бірнеше кезеңінен өтуі тиіс. Германияның Daimler автоколік құрастырушы концерні 15 мың қызметкерін жұмыстан босатуы мүмкін. Себеп – пандемия. Індеттің өршуінен сатылым күрт төмендеген. Нәтижесінде компания едәуір шығынға шыраған. Мәселен, соңғы 3 айда бұл мекеме 541 мың көлік сатыпты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 30%-ға төмен. Жағдай тек жыл соңында оңалуы мүмкін, дейді мамандар. Чехияда коронавирусқа байланысты компьютерлік ойындар шықты. IT-компаниялар жасап шығарған ойын түрлері жуырда сатылымға шығады. Компьютерлік ойынды дайындау барысында мамандар, дәрігер, психолог тіпті саясаткерлердің де кеңесіне жүгінген. Оларға мемлекеттік және жекеменшік компаниялар қолдау көрсетіпті. Егер жаңа өнімдердің таныстырылымы сәтті өтсе, жергілікті билік IT саласын қаржыландыратын арнайы қор құрмақ. Жаңа бағдарламаның алғашқы сынағы тамыз айында өтеді. Виртуалды ойынның негізгі мағынасы коронавирус кезіндегі шынайы өмір. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қарасай ауданының полицейлері автожолда рейд жүргізді. Алматы Шамалған Боралдай станциясы маңындағы тексеріс нәтижесінде 45 әкімшілік хаттама толтырылды. 15 автокөлік айыппұл тұрағына қойылды. Аймақта мұндай шараның өтуіне облыстық полиция департаментіне желі арқылы келіп түскен хабарламалар себеп болған. Олардың айтуынша, жүргізушілер жол қозғалысы ережелерін бұзатын болған, тіпті жиілеткен. Сондықтан кез келген көлік тізгіндеуші азамат өзінің қоғам бақылауында екенін ұмытпауы тиіс, дейді полиция қызметкерлері. Ережесіне қатысты бірқатар құқық бұзушылықтар анықталды. Мәселен, тіркеу құжаттарсыз көлік құралдарын басқару 4 факті, көліктің әйнектерін тұмшалау 6 факт, көлік құралдарын мемлекеттік нөмірлерсіз басқару 3, басып озу маневр жасау ережелерінің бұзушылықтарының 4 фактісі, қарсыз жолға шығу 26 және өзге де құқық бұзушылық түрлері анықталған. Осыған орай азаматтардан осындай құқық бұзушылықтардың барлық белгілері, деректері, фото, бейне материалдары болса, Алматы облысы полиция департаментінің әлеуметтік желісіндегі парақшасына хабарлауыңызды сұраймыз. Облыс тұрғындары кәмелетке толмаған ұлына көлік жүргізуге рұқсат берген үшін жауапкершілікке тартылды. Тәртіп бұзушылық әлеуметтік желідегі мониторинг нәтижесінде анықталған. Әлеуметтік желіде 26 шілдеде Ескелді ауданына қарасты ауылдың бірінде көлік тізгіндеген жасөспірімнің бейне жазбасы жарияланыпты. Деректі аудандық полиция бөлімі қызметкерлері бірден тексерген. Нәтижесінде ВАЗ-21214 маркалы автокөліктің иесі 46 жастағы жергілікті тұрғын көлік құралын басқару құқығы жоқ тұрғынға тұлғаға көлік құралын басқаруды берген үшін жазаланды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 612 бабы 5 бөлігіне сәйкес 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Облыста қаруды сақтау мен қолдану тәртібін бұзған 700-ден аса азамат жазаланды. Заң бұзушылық деректері облыстық полиция басқармасы жүргізген рейд барысында анықталған. Сондай-ақ жыл басынан ішкі істер органдарына тіркелмеген 70 қару заңсыз айналымнан алынған, ал қалған 279-ы қаруды сақтау, есепке алу ережелерін сақтамапты. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қару және оның патрондарын заңда белгіленген ерекше жағдайларда сақталуы тиіс. Өкінішке қарай, тексеріс нәтижесінде тұрғындардың басым бөлігі шарттарды тиісті дәрежеде орындамаған. Азаматтық қызметтік қаруларды және олардың оқ-дәрілерін алып жүру, сақтау деректер бұзушылықтары анықталған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 484-ші бабы тәртібінде 10 айлық есептік көрсеткіштен 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл түрінде әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.